Алматыдағы сауда және ойын-сауық орталықтарының жұмыс уақыты қайтадан шектелді. Енді олар сенбі күні кешкі сағат 17:00-ден дейін жұмыс істесе, ал жексенбі санитарлық күні жарияланып, жабық болады. Бұл туралы еліміздің вице-премьері Ералы Тоғжанов пен қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың қатысуымен өткен кеңес отырысында мәлім болды. Сондай-ақ жиында балабақшаларда қосымша кезекші топтар мен мектептерде кезекші сыныптар ашуды тоқтата тұру керектігі де айтылды. Ал Алматының бас санитар дәрігері қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс кестесі өзгеріссіз қалатындығын мәлімдеді. Қоғамдық тамақтану объектілерінің, оның ішінде сауда ойын-сауық орталықтарында орналасқан нысандар сағат 19:00-ден 23:00-ге дейін ұжымдық іс-шаралар өткізбей, бас санитар дәрігердің қаулысындағы талаптарды сақтай отырып, отыратын орындар саны 50-ден аспаған жағдайда қызмет етуіне болады. Одан өзге, ірі кәсіпорын, құрылыс, көлік кәсіпорындарының қызметкерлерін арнайы көлікпен жұмысқа жеткізу және тасымалдау мәселесі ұсынылады. Сонымен қатар Жандарбек Бекшин қаладағы эпиджағдай күрделі екендігін айта келе кәсіпкерлерге үндеу жасады. Яғни алдағы жаңа жылдық кештер мен ертеңгіліктерді өткізуге әлі де болса тыйым салынатындығын тағы бір мәрте еске салды. Айта кету керек, кешеден бастап Алматы қаласы сары аймаққа енді.